Сәлеметсіздерме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өрнектерді тепе-тең түрлендіру. Бүгінгі сабақта көп мүшелерге амалдар қолдануды, көп мүшелерді көбейткіштерге жүктеу арқылы алгебралық өрнектерді тепе-тең түрлендірулерді орындауды үйренесіздер. Өрнектерді тепе-тең түрлендіру. Тепе-теңдік деп, айнымалылардың кез келген мүмкін мәндерінде дұрыс болатын теңдікті айтады. Өрнекті оған тепе-тең өрнекпен ауыстыру, тепе-тең түрлендіру деп аталады. Ал оқушылар келесі тапсырманы орындайық. Өрнекті ықшамдаңыздар. П-ның 14-ші дәрежесі азайту, 4 көбейтілген п-ның 9-ші дәрежесі азайту, п-ның 9-ші дәрежесі қосылған 3, көбейтілген п-ның 5-ші дәрежесі азайтылған 4. Шешуі. Жақшаларды ашайық, көп мүшені көп мүшеге көбейтейік. Сонда п-ның 14-ші дәрежесі азайту, 4 көбейтілген п-ның 9-ші дәрежесі азайту, п-ның 14-ші дәрежесі қосу, 4 п-ның 9-ші дәрежесі азайту, 3 п-ның 5-ші дәрежесі қосылған 12 болады. Бұл жерде қарама-қарсы мүшелер бар. Олардың қосындысы 0-ге тең. Онда бізде шығады минус 3 көбейтілген п-ның 5-ші дәрежесі қосылған 12. Жауабы минус 3 п-ның 5-ші дәрежесі қосылған 12 болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Алгебралық қосындыны көбейтінді түріне келтіріңіздер. Берілгені 3zx-тің кубы азайту 2 көбейтілген y-тің кубы z азайту 6 көбейтілген x квадрат y квадрат z қосу x, y, z. Шешуі. Ал енді бұл көп мүшеде ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарайық. Ол бізде z болып тұр. Z көбейтілген 3x-тің кубы азайту 2y куб азайту 6x квадрат y квадрат қосу x, y болады. Енді жақшаның ішіндегі көп мүшелерді қосылғыштарға топтастырайық. Онда мына түрде жазамыз. Z көбейтілген 3x квадрат азайту 6x квадрат y квадрат азайту 2y куб қосу xy. Ал енді бұл жерде жақшаның ішіндегі алғашқы екі қосылғышта ортақ көбейткіш 3x квадрат жақшаның сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Ал соңғы екі қосылғыштың ортақ көбейткіші ол y. Оны да жақшаның сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Сонда z көбейтілген 3x квадрат көбейту x азайтылған 2y квадрат қосу y көбейтілген x азайтылған 2y квадрат түрінде болады. Ал енді қараңыздар. Жақшаның ішінде бізде тағы ортақ көбейткіш x азайтылған 2y квадрат. Оны да жақшаның сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Онда z көбейтілген x азайтылған 2y квадрат көбейту 3x квадрат қосылған y болады. Жауабы z көбейтілген x азайтылған 2y квадрат көбейтілген 3x квадрат қосылған y болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Тепе-тең өрнектерді сәйкестендіріңіз. Бұл жерде өрнектер берілген. Енді қараңыздар, әрқайсына бөлік-бөлік тоқталып, біз түрлендіру жасайық. Ал енді қараңыздар, m қосылған 3n-нің квадраты. Бұны m қосылған 3n көбейту m қосылған 3n түрінде жазамыз. Ары қарай жақшаларды ашамыз. Көп мүшені көп мүшеге көбейтеміз. Сонда m квадрат қосу 3mn қосу 3mn қосу 9n квадрат болады. Ықшамдасақ, m квадрат қосылған 6mn қосылған 9n квадрат шығады. Екінші өрнекке тоқталайық. Түрлендірейік. Бұл жерде жақшаларды ашып, көп мүшені көп мүшеге көбейтейік. Онда m квадрат азайту 3mn қосу 3mn азайту 9n квадрат болады. Қарама-қарсы мүшелердің қосындысы 0-ге тең болды. Онда бізде m квадрат азайту 9n квадрат шықты. Ал үшінші өрнекке тоқталайық, түрлендірейік. 3m минус n-нің квадратын мына түрде жазайық. 3m азайту n көбейту 3m азайту n түрінде жазайық. Жақшаларды ашамыз, көп мүшені көп мүшеге көбейтеміз. Ал бұл жерде 9m квадрат азайту 3mn азайту 3mn қосу n квадрат. Бұл жерде енді ықшамдайтын болсақ, онда 9m квадрат азайту 6mn қосу n квадрат болады. Ал енді жауаптарын сәйкестендірейік. M қосылған 3n-нің квадраты, оның жауабы m квадрат қосу 6mn қосу 9n квадрат. M қосылған 3n көбейту m азайтылған 3n-нің жауабы m квадрат азайтылған 9n квадрат.
3m азайтылған n-ның квадраты 9m квадрат азайту 6mn қосылған n квадрат болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Теңсіздікті шешіңіздер. Берілгені 2 қосылған 4z көбейту z азайтылған 5, азайту 2z азайту 7, көбейту 6 қосылған 2z үлкен минус 9z-тен. Шешуі жақшаларды ашып, көбімшені көбімшеге көбейтейік. Сонда 2z азайту 10, қосу 4z квадрат азайту 20z азайту 12z, азайту 4z квадрат қосу 42, қосу 14z үлкен минус 9z-тен болады. Шамдайық, онда минус 16z қосылған 32 үлкен минус 9z-тен болады. Әрі қарай, минус 7z үлкен минус 32-ден. Бұдан әрі қарай, z кіші 32 бөлінген 7-ден деген теңсіздік шығады. Сонда шешуі минус шексіздіктен 7-ден 32-ге дейінгі аралық болады. Жауабы минус шексіздіктен 7-ден 32-ге дейін. Келесі тапсырманы орындайық. Тізбектес 3 натурал сандар берілген. Екінші мен үшінші санның көбейтіндісі бірінші санның квадратынан 32-ге артық. Осы сандардың ең кішісін табыңыз. Шешуі. Есептің шартына сәйкес біз теңдеу құрастырайық. Онда y қосылған 1 көбейту y қосылған 2 тең y квадрат қосу 32 түріндегі теңдеу болады. Осы теңдеуді шешу керек. Онда жақшаларды ашып, көбімшені көбімшеге көбейтуді орындайық. Сонда y квадрат қосу 2, y қосу y қосу 2 тең y квадрат қосылған 32 болады. Ықшамдайық, онда 3y тең 30-ға, бұдан y тең 10-ға. Ал енді қарыңыздар, тізбектес 3 натурал сан, ең кішісі 10, содан кейін 11, 12. Жауабы ең кішісі 10. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Егер c қосылған d-ның квадраты қосу c азайтылған 2 көбейту d қосылған 2 тең c көбейтілген 2 қосылған 3d азайту 2 көбейтілген d қосылған 3 болса, онда c квадрат қосу d квадрат өрнегінің мәнін табыңыздар. Шешуі. Барлық жерде жақшаларды ашамыз, ұқсас мүшелерді біріктіреміз. Сонда c квадрат қосу cd қосу cd қосу d квадрат қосу cd қосу 2c азайту 2d азайту 4 тең 2c қосу 3cd азайту 2d азайту 6 болады. Ықшамдайық, сонда c квадрат қосу d квадрат азайту 4 тең минус 6-ға тең болады. Әрі қарай, c квадрат қосу d квадрат тең минус 6 қосылған 4. c квадрат қосу d квадрат тең минус 2-ге. Жауабы минус 2 болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Тепе-тең өрнектерді сәйкестендіріңіз. Әр өрнекті жеке-жеке қарастырайық, түрлендіру жасайық. Сонда 4u қосылған 5v-ның квадраты азайту 40uv мына түрде жазылады. 4u қосылған 5v көбейту 4u қосылған 5v азайту 40uv. Жақшаны ашып, көбімшені көбімшеге көбейтейік. Сонда 16u квадрат қосу 20uv қосу 20uv қосу 25v квадрат азайту 40uv болады. Ал енді ықшамдайық. Сонда 16u квадрат қосылған 25v квадрат болады. Келесі 5v қосылған 4u көбейту 4u азайтылған 5v. Енді жақшаларды ашамыз, көбімшені көбімшеге көбейтуді орындаймыз. 20uv азайту 25v квадрат қосу 16u квадрат азайту 20uv. Ықшамдаймыз, сонда 16u квадрат азайту 25v квадрат болады. Үшінші өрнек. 5u азайтылған 4v-ның квадраты қосу 40uv тең. Мына түрде жазып алайық. 5u азайтылған 4v көбейтілген 5u азайтылған 4v қосу 40uv. Жақшаны ашамыз, онда 25u квадрат азайту 20uv азайту 20uv қосу 16v квадрат қосу 40uv. Ықшамдайық, онда 25u квадрат қосу 16v квадрат болады.
Ал енді қарайық. Бірінші өрнегіміз мынаған тең екен. 16 у квадрат қосу 25 в квадрат. Екінші өрнегіміз 16 у квадрат азайту 25 в квадратқа тең екен. Ал үшінші өрнегіміз 25 у квадрат қосу 16 в квадрат болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Көп мүшелерді қосыңыз. 2t квадрат қосу 6t азайту 7, қосу 3t куб азайту 5t квадрат азайту 1. Ал енді шешуі. Жақшаның алдында қосу таңбасы тұр. Онда жақшаның ішіндегі әр мүшеміз өз таңбасымен қалады. Сонда 2t квадрат қосу 6t азайту 7, қосу 3t куб азайту 5t квадрат азайту 1 болады. Ықшамдау жүргіземіз. Сонда 3t куб азайту 3t квадрат қосу 6t азайту 8 болады. Көп мүшелерді қосқан кезде жауабы 3t-ның кубы азайту 3t квадрат қосу 6t азайту 8 деген жауап шығады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Тік 4 бұрыш пішіндес қойма аудандары тең 3 бөлмеден тұрады. Егер бір бөлменің ұзындығы 6n куб n болса, ал ені 4m квадрат n азайту 5n-нің 4-ші дәрежесі болса, қойманың ауданын табыңыздар. Шешуі. Қазір біз бір бөлменің ауданын тауайық. Олай болса, ұзындығымен еніне көбейтейік. Ол S бөлме деп белгілейік. S бөлме тең 4m квадрат n азайту 5n-нің 4-ші дәрежесі көбейту 6n-нің кубы көбейту m тең. Бұл жерде көбейтудің үлестірмік қасиетін қолданып жақшаны ашайық. Онда 4m квадрат n-ді 6n куб m-ге көбейтеміз. Минус 5n-нің 4-ші дәрежесін 6n куб m-ге көбейтеміз. Тең 24m-нің кубы n-нің 4-ші дәрежесі азайту 30m n-нің 7-ші дәрежесі болады. Біз қазір бір бөлменің ауданын таптық. Ал олар 3 бөлме болғандықтан және олар тең аудандары, онда 3-ке көбейту қажет болады. Сонда біз қойманың ауданын табамыз. S қойма тең 3 көбейтілген 24m-нің 3-ші дәрежесі n-нің 4-ші дәрежесі азайту 30m n-нің 7-ші дәрежесі тең. Көбейтудің үлестірмілік қасиетін қолданайық. Тең 72 m куб n-нің 4-ші дәрежесі азайту 90 m n-нің 7-ші дәрежесі болады. Жауабы 72 m куб n-нің 4-ші дәрежесі азайту 90 m n-нің 7-ші дәрежесі болады. Ал оқушылар, бүгінгі сабақта алгебралық өрнектерді тепе-тең түрлендіруді үйрендіңіздер. Сонымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.